Сәлем, балақайлар! Балапан арнасында ерлік пен бірліктің егіз ұғым екенін дәлелдейтін тәуекел спорт додасы басталды! Сайыстың жүргізушісі мен Қуаныш Қонысбек және бүгінгі қатысушыларымызбен танысайық! Сейполда отбасы, Мейіржан отбасы, Әсілтай отбасы мен Беспаевтар отбасы! Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсымыз. Ай, жарайсыздар, керемет! Ер жолдасы тәуекел деп тәуекелге бел буып келіп отырған қатысушыларымызға тек қана сәттілік тілейміз. Ендеше дайын болсақ, алғашқы ойынның ережесімен танысайық. Ол экранда. Ұзын таяқтың екі басына текшелер орналастырылады. Тепе-теңдікті сақтай жүріп, түрлі кедергілерден өткенде текшелер құлап кетпеуі тиіс. Ер сүрінбей, ел танымас, ат сүрінбей, жер танымас дейді. Дегенмен де біздің қатысушыларымыз берілген тапсырмадан сүрінбей өтулеріңіз шарт. Алихан мен тілектен бастайық, е? Бір, екі, үш, алдына шығамыз. Кеттік. Оңға қарай. Ай, жарайсыңдар. Алихан, Алихан, ана, бір-бірлеріңе, ана, жол беріңдер. Алихан. Жарайсың, Алихан. Алихан міне тапсырманы өте жақсы орындады. Жарайсың, Алихан. Енді тілек, екеуің бір-бірлеріңе соғылып қалдыңдар, е? Енді ештең етпейді, болған іске болаттай бол дейді, келесі ойынға жақсылап дайындалып шығасың, е, бұйырса. Ал енді келесі кезек айдай сұлу ару қыздарымызды, Айсана мен Әмина. Ал қыздар, келе қойыңдар. Мына таяқшаны мықтылап ұстау керек қыздар. Бос ұстасаңдар текше құлайды. Бір, екі, үш. Кеттік. Ай, міне, бізде ай, жарайсың, Әмина. Біздің Әминамыз керемет өнер көрсетті. Алдынан шыққан кедергілерден сүрінбей өтті. Жарайсың, Әминаға шапалақ ұрайық, е? Ал, құрметті ата-аналар, ойынның қаншалықты қиын екенін өздеріңіз байқап тұрсыздар. Енді кезек сіздерде. Бірінші болып бастайтын Алихан мен Тілектің ата-анасы, Алиханның анасы Бағлан ханым мен Тілектің әпкесі Аида ханымды мархабат шақырамыз. Келіңіздер, басқа ата-аналар көмектесеміз, балалар қолдау көрсетеміз. Ал, ойын басталды. Кеттік. Ал, сіздер енді сүрінбей өтулеріңіз керек. Енді бұл жерде асығуға болмайды. Енді құрметті ханымдар, қабат деген ай. Ал осы ойында Тілектің әпкесі Аида ханым өте жоғары дәрежеде өнер көрсетіп, берілген тапсырмалардан сүрінбей өтті. Құтты болсын. Ал Алиханның анасы Бағлан ханым ең соңына барған кезде құлатып алдыңыз, өкінішке орай, е? Жарайды, ештең етпейді. Ал енді бізде сайысқа түсетін Айсананың анасы Айгерім, Әминаның әкесі Ербол Мырзайы. Келіңіздер. Сәттілік тілейміз. Енді ата-аналарға оншалықты қиынға соғып жатқан жоқ, дегенмен көрейік. Бір, екі, үш. Ербол Мырза мына сыймай жатыр, ештең етпейді. Ай, қабат деген ай. Екінші мүмкіндігіңіз бар, тез-тез қайтып айналып басынан бастаңыз. Ай, жарайсыз, Ербол, мына керемет. Керемет. Ербол бірінші мүмкіндіктен өтті.
Ay şaraysız Aygerim hanım, ikinci mümkündükten berilgen tapsırmanın barlığın orındadı. Alğaşkı sayısın neticesi Aysana'nın tobunda 5 upay. Tilek'tin tobunda 10 upay. Alihan'nın tobunda 10 upay. Amina'nın tobunda 15 upay. Келесі ойынның шартымен таныс болу үшін экранға назар аударайық. Ойыншылар жазылған сандарды бір рет көріп есте сақтап алады. Сөйтіп сандар жазылған текшелерді ретімен жинауы керек. Ойынды бастайтын Айсана мен Әминаның тобы. Жақынырақ келіңіздер. О! Ал қыздар, дайындалыңыздар. 1, 2, 3. Кеттік. Осы сандарды сөрелерге тізіп шығыңыздар. Астыңғы сөреге 4-теуін, үстіңгі сөреге 4-теуін тізесіздер. Үстіңгі сөреден құлатсаңыздар 10 ұпай, астыңғы сөреден құлатсаңыздар 5 ұпай. Бірінші мүмкіндік кетті, екінші мүмкіндік кетті, ол допталма. О, міне, Әминада 5 ұпай бар. Әминада 5 ұпай. Ай, жақсы. Ал Айсанада 2 мүмкіндік бар екен әлі. Асықпа. Қабат деген ай. Жақсы, тексерейік. Айсана'da 3 bar ba? 8. 8 yok, 1 kate Айсана'da. 17 bar ma? 6 bar. 20 bar. 11 bar. 1 bar. 19. Айсана'da 1 kate. Әмина'da 3. Kulap jatır. 8 bar. 17 bar. 6 bar. 20 bar. 11 bar. 1 bar, 19 bar. Әминада қате жоқ. Және астыңғы сөреден 5 ұпайлық бір текше құлады. Жарайсың. Ал жігіттер, Алихан мен Тілек, дайынсыңдар ма? Сойылды соңғы соққан жеңет дейді. Сондықтан да жаңа қыздарға қарап, ойынды біраз үйреніп алған боларсыңдар. Ендеше, жақындаңыздар, ойынды бастайық. Araları da aşıp aşıp koyunuzdur. Dob alıp berip durunuz. Al, gettik. Kap! Oy, jaraysın mene! Alihan'da 5 upaylık bir dop var. Ой, жігіттер добыл ақтырудан енді жақсы өнер көрсетуге тиіс.
Al соңғы мүмкіндігің енді тілек. Қабат деген ай. Тілекте 4 бар екен, 13 бар, 2 бар, 16 жоқ. Тілекте 1 қате, 9. Тілекте жоқ 2 қате, 12 бар, 7. Тілекте жоқ, тілекте 3 қате, 11 бар. Енді Алиханда 4 бар, 13 бар, 2 бар, 16. Жоқ, 1 қате, Алиханда 9. Жоқ, 2 қате, 12. Бар. Бар, бар. Бар, 7. Жергілікті мен 7. 11. А, жоқ, жоқ. 7 жоқ қой. Жоқ. 3-ші қате 11. Жерде жатыр, иә? Иә. 3 қате, иә? Қателіктеріңізді есептедік, түсірген текшелеріңізді есептедік. Енді ұпайларыңыз бойынша тілекте 5 ұпай. Ай санада 10 ұпай. Алиханда 15 ұпай. Әминада 15 ұпай. Жалғастырамыз ба? Ой, жарайсыңдар. Ал кеттік ендеше. Келесі ойынның ережесімен танысайық. Ойыншылар берілген уақыт ішінде пазлды жылдам құрап, шығуы қажет. Көгілдір экранның ар жағында отырған сүйкімді көрермен, сендер Балапан арнасындағы Тәуекел спорт додасын тамашалап отырсыңдар. Ал біз жалғастырамыз. Сурет салу пәнін жақсы көресіңдер ме? Иә. Иә, керемет. Қазақтың алғашқы суретшісі кім? Әбілхан Қастеев. Ай, жарайсың. Тілек Әбілхан Қастеев аталарың, иә? Енді қазір сурет салмаймыз, бірақ құрастырамыз. Бірінші болып бастайтын бізде Алиханның тобы мен Тілектің тобы. Ал топтар сіздер көмектесіп, мына текшелерді бұзып тастаңыздар. Бірінші болып бастайтын бізде Алихан мен Тілектің тобы. Дайын тұрыңыздар. Алихан мен Тілектің тобы. 1 2 3 Уақыт кетті. Бастаймыз. Бойларың жетпесе аналарыңа, әпкелеріңе алып беріңдер. Алихан 2 минут 22 секундта аяқтады. Жоқ, енді дұрыс болды, міне. Тілектің тобы 3 минут 50 секундта берілген тапсырманы орындады. Жарайсыңдар, жігіттер. Керемет ойын болды. Ал қыздар, ақыл алтын сандық секілді, адамына қарай ашылады дейді. Сондықтан да қазір сендердің өнерлеріңді тамашалаймыз. Дайын болсақ, Айсана, Әмина, уақыт кетті. 1, 2, 3, бастаймыз. Бойларың жетпесе, ата-аналарыңа беріп тұрыңдар. Қыздарымыздың аяқ алысы жаман емес. Қыздар әбден жаттап алған екен мынаны. Бірден іске кірісе кетті. Жарайсыңдар. Бір минут болмай. Айсана, 1 минут 52 секунд. Әмина, 1 минут 59 секунд. Тілекте 5 ұпай. Алиханда 10 ұпай. Әминада 15 ұпай. Ал Айсанада 20 ұпай. Келесі ойынның ережесімен таныс болу үшін экранға назар аударайық.
Ойыншыларға арқанмен оралған шеңбер беріледі. Олардың бірі сол шеңберді беліне ұстап айналады. Ал екінші ойыншы сыртындағы арқанды шатастырмай шешіп алуы қажет. Бірінші ойыншы мәреге жеткеннен кейін себеттегі допты баскетбол сақинасына салуы керек. Спорт туралы қандай мақал мәтел білесіңдер? Дені саудың жаны сау. Дені саулық зор байлық мақсат. Айта ғой. Шынықсаң шымыр боларсың. Әмина? Еңбек етсең ерінбей тояды қарын тілем. Ол да болады, жарайды. Баскетболды жақсы көресіңдер ғой. Ай, жарайсыңдар. Енді қазір ойынды бастайық. Мерген қорғаныста тіреніш, шабуылда сүйеніш дейді. Қазір сендердің ата-аналарыңның қаншалықты мерген екенін сынап көреміз. Бірінші болып бастайтын Алихан мен Айсананың тобы. Бір, екі, үш, кеттік. Ойын басталды. Жақсы, енді доп талып бер, тез-тез. Қап. Ай, жарайсыздар. О! Ай, жарайсыздар. Қайтадан жіпті жинаймыз. Шеңбердің ішіне кіреміз. Айсана, 1 минут 17 секунд. Алихан, 1 минут 20 секунд. Ал жақсы, керемет ойын болды, е? Айсананың себетінде 1 доп бар, Алиханның себетінде 2 доп. Барлық тапсырманы орындады. Ай, жарайсың, Алихан. Келесі кезек Амина мен Тілекте. 1, 2, 3, кеттік, ойын басталды. Ой, жарайсыздар. Тілек, жүгіренді. Әпкенге доптарды алып бер. Бір доп бар. Екі доп бар міне. Әминаның... Ай, тамаша, үшінші доп. Тілектің әпкесінде бір доп. Аминада төрт доп болды. Бес доп болды. Төк, шіркінай. Ер адам ғой, дегенмен бойда ұзын. Алты допты бірдей. Салды. Ал бізде Тілектің әпкесінде де жаман емес, құрғол емес, бір доп қанжығасында. Ал жылайық енді қайтадан. Туп тура бір минуттың ішінде Әминаның тобы алты допты салды. Бір минут 28 секунд. Ал жақсы, рахмет, орындарыңызға келіңіздер. Ұпай сандарыңыз бойынша біздің Тілек батырда 15 ұпай. Ал Айсанамызда 25 ұпай. Ал Алихан батырда 35 ұпай. Ал Әмина сұлуымызда 50 ұпай. Шарайсың. Ал жалпы ойынды қорытындылайық. Ал балалар, керемет ойын көрсеттіңдер. Сендерге ойын ұнады ма? Ұнады. Тәуекелді жібермей көріп жүрсіңдер ғой, а? Көріп. Ай, жарайсыңдар. Ал енді бүгінгі ойынның жалпы қорытындысына келсек, біздің Тілек батырда 35 ұпай. Айсана қызымызда 60 ұпай. Алихан батырда 70 ұпай. Ал Әминада 100 ұпай! Балапан телеарнасының тәуекел бағдарламасына қатысып жақсы ойын көрсеткен үшін Қайрат Тілек марапатталады. Ала ғой. Және тәуекел спорт додасының атынан өзіңе осындай керемет сыйлық. Мейіржан қызы Айсана марапатталады. Тәуекел спорт додасының атынан осындай керемет сыйлық. Ал бізде
келесі айналымға өткен Әмина қызымыз бен Алихан Батыр. Құтты болсын, ал сіздер тілек Айсана көңіл күйде түсірмейміз. Әлі талай-талай додаларда жүлделі орын алатын боласыңдар. Жарай ма? Келістік қой? Керемет. Ал құрметті көрермендер, Балапан телеарнасының Тәуекел спорт додасының бүгінгі саны өз мәресіне келіп жетті. Сіздермен бірге болған мен Қуаныш Қонысбек, қоныстарыңыз көп болып, қуаныштарыңызда жүздескенше, аман сау болайық.